Бүгінде отандастарымыздың көбі ұн өнімдерін шектеп тұтынатын болған. Яғни артық салмақтан арылғысы келетін азаматтар мен денсаулығын жақсартуды көздейтіндер бір бөлке ақнанды қытырлақ нанға ауыстырған. Өндірушілер де қытырлақ нанның түр түсін ұсынады. Бірақ оны бәрібірде адам ағзасына пайдалы емес екен. Қытырлақ нан таза бизнес пе әлде шынымен де ағзаға пайдасы бар ма? Әріптесім Аида Боранбай керек-дерек жобасында осы сұрақтарға жауап іздеп көрді. Алматы қаласының тұрғыны Айдана Пернеқұлдың наннан бас тартқанына 2 айға жуықтаған. Дене бітімінің сұлулығын сақтау үшін спортпен шұғылданып, дұрыс тамақтана бастаған ол бірінші кезекте ұн өнімдерінен бас тартқан екен. Бірақ бір мезгілік қытырлақ нан жейтінін жасырмайды. Өйткені нанның бұл түрінің энергетикалық құндылығы бөлке нанға қарағанда төмен әрі пайдалы дегенді естігенін айтады. Артық салмақтан арылғысы келетіндердің көбісі наннан бас тартып, осы хлебтиге өтіп жатыр. Негізінен пайдасы көп, наннан қарағанда калориясы аз деп естідік. Сол үшін менде де күнделікті қолданамын. Біз қаладағы дүкендердің біріндеміз. Көріп тұрғандарыңыздай, мұнда қытырлақ нанның түр-түрі бар. Бағасы да әртүрлі. Мәселен, мына қарақұмықтан жасалған түрі 1049 теңге тұрады. Өндірушілер қытырлақ нанның қарақұмықтан бөлек жүгері ұнынан, күріштен жасалған түрлерін ұсынады. Ал жұқа қытырлақ нанға қатысты мамандар пікірі әр түрлі. Дұрыс таңдалмаса, диеталық өнім деп саналатын қытырлақ нанның өзі зиян. Калориясы ақ бидай ұнынан дайындалған нанға қарағанда әлдеқайда көп болуы мүмкін дейді. Мәселен, дәрігер иммунолог Арман Байділов отбасымен қатпарлы нанды мүлде тұтынбайды екен. Өйткені қазір халық көп тұтынып жүрген жұқа нан маркетологтар жарнамасының нәтижесі деп біледі. Осы хлебцинің қатпарлы нанның энергетикалық құндылығы, яғни калориялар саны нанмен салыстырғанда көбірек болады. Мысалы, 100 грамм нанның энергетикалық құндылығы 250 килокалория болса, онда қатпарлы нанның энергетикалық құндылығы 360 калория болады. Бірақ кейбір өндірушілер осындай пайдалы да қатпарлы нан шығарады. Оның құрамында, мысалы, қант болмайды, ашытқы болмайды, тұтас бидайлы, тұтас дәнді ұннан жасалған қатпарлы нан, ол да өте пайдалы болады. Ал нутрициолог Ләйлә Пражиева қытырлақ нанды тұтынуға қарсы емес, бірақ оны сатып алмас бұрын құрамына көз жүгіртуге кеңес береді. Ерекше көңіл аударатын зат әрине оның құрамы. Құрамы не ғұрлым аз болған сайын, соғұрлым жақсы. Бірінші аударатын зат ол әр қатпарлынанда құрамында тұтас дәнек болу керек. Яғни он емес, егер сіз мысалы құрамын ашып қарасаңыз, бірінші көбінесе он жоғары сұрыптағы он деп жазады. Ол жоғары сұрыптағы он кәдімгі нан сияқты оның онша пайдасы жоқ. Яғни калорияласы жоғары, сіз одан арықтамайсыз. Мысалы, мына жақта тек қана қара құмық және ұн. Яғни бұның құрамында тұтас дәнек бар. Тұтас дәнек болған соң клетчатка дейміз, яғни талшықтар бар. Ол біздің ағзадағы микробиомаға жақсы әсер етеді. Сондықтан осыны таңертеңгі аспен жақсы пайдалы майлармен жеген өте пайдалы болады. Ал мысалы мынау кәдімгі ұн сияқты, нан сияқты, өйткені құрамында бірінші ингредиент болып тұрған ол жоғары сұрыптағы ұн. Сонымен құрамында 2 немесе 3 қана қоспасы бар тұзсыз, қансыз қытырлақтан пайдалы. Және тұтас дән мен кебек талшықтардың болуы да жақсы көрсеткіш. Мұндай қатпарлы нан асқазан ішек жолдарын жүргізіп адамға тоқтық сезімін береді екен. Егер құрамында жоғары сұрыпты ұн, бірнеше ингредиент қан, тұз қосылса, жасанды қоспалардан, консерванттардан тұрса, онда оның еш пайдасы жоқ. Ақ наннан айырмашылығы аз екен. Нанның бұл түрін тұтыну ақшаны желге шашумен тең дейді мамандар. Десе де дұрыс таңдалған қытырлақ нанның өзін көп жеуге болмайды. Дәрігерлер артық салмақ жинап алмас үшін күніне 5 данасына дейін ғана тұтынған жөн дейді.